Әмді әлбетті әрлеріміз қошып кеткен болушы мүмкін, бұны аңлағанлар шоқым. Машалла, ақымыз көп кенде әфімді. Әрлер аялары қандай мұамел қылыш керек. Бұл ма, әң мұхим, көп сорылыларда, ника сорылыларда, той-төкілілерді тоқтылдыған темінің көпенісі. Хош. Аялларының ке, әқуқ, мәжбуриятлар көп тоқтылды. Әрлерінің ке, азырақ тоқтылып қалады. Біз бүгін ішкісін таң пұңлаштырын ішкіл есіні отырға қойымыз. Әрлі қандай мұны амыл қылыш лазым? Айлінің мұхайтыны сақлаш, үзәлігіні асыраш, бір бәқітлік, құрсәлік бір халет әкіліш үшін. Қандай ол іш лазым? Айыл қой бұрмы сұспәтләні, бұрмы мәжбуриетләні ат түкін. Әк ішінім іш қылды. Бәгдәк одыраплам, халығынлық қылам одырамды. Бұна мұл қарап бақай. Айыл кіші қарсақ, аны олыды. Я айыл олды, я қыз олды, я әмшер олды. Аны оп қаз, бәшіміздің үстіге өзі. Анығы яқшылық қылмай, анығы итаат қылмай, анынан сөзін аңылмай, жәннәтке кіргін ұлмайды. Аял оп қасы, аял аға вақтымызда, біз Аллағы әхді беріп, қәсән беріп тұрып, аялының хуқуқын қоғдаймен, зұлым қылмаймен, хорламаймен, бақадым бақа, дәшінан беріп, жығылатмаймен деп, имзаны қойап, алдым деген кеп білен, Аллағын алды, имза қойамыз. Біз аялының кәу кепін дебедоқ, тәкдім деген чағы немегеде деген кепіні, бұны мұ біліш лазым. Қыз оп қаса, бешіміздің тадісі, әмшеріміз оп қаса, Бұ мехрибалық қарындасықыны бұны әмшерілі барлары, адысанлары барлығыны етудеміз. О, керім бүгін біше, аял әкет тоқтылымыз. Пайғамбарымыз Мұхаммед әлейхиссалам, аяллағы яқшы мұамел қылыш, аяллағыны асыраш, аяллағы көніш әкеті бір қанчылған тәвсиелеріне отырып қойған. Бұ тәвсиелінің бір қысымы Хаджатул Видада отырып қойған. Әң ақырқы инсан хуқуқы жақаланған баянаты отырып қойылған тәвсиелер бар. Мысалы, иттақуллаһа фин-ниса. Аяллар мәселесі Аллаһтан қорқаңдар. Мен деген әкші халығымды қырбан деп онда дегенмесләр. Аялларның өтейдіған мәжбуриеті бар, аяллар сүпті білен алыдыған хуқуқы бар. Аялларның хуқуқ дәхіл тәріз еткізіштен, зұлым қылыштен, жығылытыштен, хорлаштен, ұрыштен, ақаретлештен, кәмістіштен, бұ іштен сілер Аллаһтан қорқаңды исауын өрісләмешләр. Әкші деп қылдыға іш жоқ. Пәкәт сілер айылдан ибарат бір айылның мудирі, деген мәликс аяды. Хуқуқтың хәл көп қысмы аян. Айлы китабы ашылады. Сыртның ішлері айрым бір мәселе. Айлының көп ішіне кім бір тарап болып көпінші? Өрп адетті болсын, яки нормал тақазады болып қалсын. Аял бір жарап болып. Әкші әдіген ішлейдіған болып, әдіген шығасы кәшті пайда болады. Бұны кейін тоқтырмыз. Аллаһтың қорқаң дейді. Аяллағы алайды яқшылық қыл деп табылған. Стаусу биннеса хайра дейді. Бұл вәсиетім табылғаным аяллаға бәк диққат қылыңдар. Асыраны болыңдар. Бұны химая қылыңдар дейді. Яғни пайғамбар ислам берсе иттақуллаһа фин-ниса. Әхазсумуна би аманатиллах дейді. Аяллардан қорқаңдар, Аллаһ вәдір алдыңыз. Никах қиған уақытта Құранның көрсетмесі бойынша жасаймыз. Пайғамбар исламның сүннетіге әмел қылып жасаймыз. Аялға қылша зұлым қылмаймыз. Көзіміздің нұрға ұқсас айнаға асыраймыз. Бұны ачымыздың орнында, анымыздың орнында хөрметлейміз деп имзаны қойып алдыңдар. Мені диққат қылыңдар деді. Яғни басқа бір хадис ескерсек, яманшы 10 нәрсе жазған хадистер бар. Бұл хадистердің бәрісі қарса, көпінші хадистер аяллар тоғрысы келген. Аялларыныңке мәневи хуқуқыны, мадди хуқуқтан бекірек мәневи хуқуқыны қаттық тәкітледі. Яғни мадди хуқуқ дегеніміз нәпіқі мәселесі. Епіштіліған нәрсе, киім кечек, оқшай, тұра қылшай. Бұл зәді автоматик, әммеден білдіған бүйінеміз. Хәдістің көпеншісі бұл кеп жоқ. Мау асан көпенші әдем дейді. Бір епіштіліған нәрсені таялап береш, киім кечек, күшілік имканиеттен ішіп береш, тұра қылшайыны, я кіравыдан, я өйвелен. Әмі оныңды мұйым болған бір нәрсе бар, мәневи хуқуқ. Көңіл мәселесі еді. Көңілі ярқылмастық мәселесі, көңілі хош қылыш мәселесі, туйғысы ірі ай қылыш мәселесі. Аятлерінің, хәдістерінің көпінісі қарса, мұш ноқтығы мәркәзләштіріп атыр. Шоң пайғамбар әлейхиссалам бұл ноқтыны әскертіп, ән яқшыларын кім дейміз әкішілерінің ішінде айлық қартты, аялық яқшылық қылдыған. Аялыны боз кетірдіған, зұлым қылдыған, ұрдыған, ұнда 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 емес, аялық яқшылық қылып, аялыны күлімсіріп алайдыған, құрсан қыла алайдыған, бұл кіші ең яқшы кіші деп бұныңға байрақ шығады. Әргіз бұл аялы өлен яқшы өткен, чырайлық өткен, оның көңіліне алған, массаж шығып жасқаны, саймақым болмайды, пайғамбарымыз хайыр оқым деді, ең яқшы адам деді. Өйінің шығамкерлашқанлық, ол саймақым кіріп қалмайды. Бұны әрлі біліш лазым. Әмді кіміміз кәлсек, әрлігі дейдіғанымыз, бұл әрлік деген сүпет, яки әркеглік деген бұл сүпет, әргіз мұ, бұл аяллар жығыл түшіне көрсетмейді. Яғни аялларын қарлаш көрсетмейді. Яғни әрлі
ayalını yığıltış erlik sütlük maskemmedi. Sen bir er kişi, bu ayal kişi. Ayal kişinin karakteri her tarafın aciz. Yani cismani cihetin aciz. Ailede, ben erinin yitekliş başkuruş boyunca yaşayışka hazır diken imza ölen körül. Yani sizden yardımcının sütlük, her dizi gendek avan yardımcının sütlük körül. Er kişi cismani cihetin, ayal kişiden köpüğün çarete küçük körül. Demek bu erlik diken ayalın yığıltış emez bu. Erlik sütlük yaraşmıyor. Ayal yalgan sözler, aldamçılık kılış, vapasızlık kılış, horlaş bu erlik sütü yaraşmıyor. Bu erlik diyen ayalıgan, ne mi de verdi belgen bu olsa nikah kıyığa vakti de? Vapa kılışını, semin buluşunu gösterdi. Ama hepsi aşağı ne mi de verdi belgenlikini bu nikah sorununda Allah'ın aldı da ne mi de ehli belgen imza koyduğunu köpeğince karındaşınız bunu his kılmadı. Bu vapadarlık, semimiyet, köyünüş, kadirleş, hürmetleş. Bu erlikle tekezzez. Erlik her kızın ayalının zungır buluşu geldik hemen. Mandamda urduğun, yap kıpoğuşçadan bakarap, ayalının psikikisini buzuduğun hemen. Erlik ayalının ki erkeki bol, himaye kıldığun, kovdaydığun, asıraydığun. Dedik ki zungırlık hemen. Bu en hata işindeki birisi. Bu erlik ayalını kovdaş, üzüldün mü bekerek asıraştır. Hoş. Bu nikahının ki tekezzalarının ki cümlesidir. Şuna deyimiz ki erlerge, siz ayalı can bozsanız ayalı sizge hayatlık verirdi. Yani ayalı kokdu yazsanız ayalı sizge hayatlık verir. Bumuz hayatınız hatırcam halet ötmeyir. Siz ayalı bir amallık bir erlisiniz. Zulüm kınmayı, bozak kınmayı, uvmayı, tepmeyi, hakaretlemeyi, kemsizmeyi, amallık hatırcam bir erlisiniz. Ayalı sizge yayıraydıkan beten gaylandı. Ama köpençili diye yerin başkurumdaydı. Bu ayrıdın cidel kurumaydı. İyirinden beşimi saktırmaydı, hotundan beşimi saktırmaydı, balından psikikim bozulup bu ailede çıkan balla köpünce başka bir hale şekilli. Şuna yani deyimiz ki ayağınız kalbinizi beğerseniz uzun hem yani köyüge vakti da, hakiki köyünge vakti da, mihriballı kıyga vakti da, beşin silga vakti da, bir sınır süpte de, bir ayal süpte de, beşin silga vakti da hem menesizlik taktığım kuldu. Bu ayal kişi nazuk gülge okşaydı. Bağıldı ki, dostallık, naziklik. Kaç periş kıysa, kaç su kalsa, bunun çiçekleri, gülleri çünçeri açılır. Ama bunun periş kılmışsa, köğül bölmüşse, beşini silmişse, kurup kalır. Demek bu ayal kişiye köğül bölüş, yıslaştık kılıçtan başkası yaraşmaydı. Bumuz kurupla kalırdı, mücaz toğunuşurdu. Neticede her aylık hayatı sürükülüş, cidel macera, sempenge çöp kalırdı. Yani ekşilerde bir nesiyat süptür dediğimiz gibi ayal kişinin hırsan kılıç için cık bir meblağ, cık bir kuş mu getmeydi. Devamlı kalmış hırsan kılıç için bir altın üzük bağlı kalmaz. Biz yukarı dediğimde ayetinin ki hadislerinin hulası kalıp etse menüvi taraftan ayallarının ruhunu götürerek hırsan kılıç için merkezleştirirken ayetli hadis köp. Hoş. Şunu dediğimiz gibi ayalların hırsan kılıç için köp çıkım getmeydi. Tatlık bir söz. Çıraylık bir gep. Adli bir hediye. Köyünü yasaydıgan bir gep. Bu cık mesin hel kılıdı. Bazı vakitler var, imkanı yeter karta. Özden vədi qiyğanı yak, vədi qımmısı mı? Özden bir erlik süptü velen. Yağını kursan kılışı da öpürgan nesli. Her adam özden ki imkanı yeter bançalı. Yolun pek uzun saati min saat. Her adam imkanı yeter yarışadı. Bay olsa bay içe, normal adamız normal. Ama normalde adli söz, tatlı sözle cık mesin hel kılıdı. Ne vardı bir erkiş hatalı şıpkı ağamız bir mesildi. Takallaştı, kapulaştı değil. Onda kişi yüz vermeye erkeğin oydu. Yani ben hatalı çıktım ben size derhal uyardı mesele oldu. Eğer kişi eni hatalı çıkan turuğuluk, ben bu hotun kişiden aldı da Apple sorsam, benim erlikim yarışam durdursa bir cidel kurmaydı. Hatalı kim de olsa, eğer kişi de olsa, eğer kişi Apple sorarış lazım. Ayaldı. Eğer ayal kişi eni hatalı çıkan olsa, o Apple sorarış lazım. Bu aile meselesi, er ayalık meselesi bu Apple sorarış, onun kadir kıymetini çürüp etmeydi. Bu alık cidel macaranı bulu, koçuk çıkıp, ikranı çıkıp, kıpkakan olsa, o ayrım bir dünya. Lakin öyle bir işte de, çünkü o zaman bazı kapılışıp takılışıp, biz eğer hatalaşkan olsa, enek bir mesele de, Apple sorusu derhal cahil düşüdü, bu ayalının köyünü rahatla buldu. Bu yüzden konuşuyor bir şey. Yani erler dediğimiz, ağını buradarlarla kançılık sakılık yapmamızda, ayalığa onunla bekerek sakılık. Ayalığa o sakılık bekerek mutlaka. Bu şunda bir er kişiler var ki, dost ağını vapkası tükürdü, dastıkandı. En loçu aşkanlığa başlayıp mühman kıldı. Ama ayağını ay ötep gitip kapkası bir katı muhteremrek,
Бирок ашканага барып мейман кылмайт. Бул кандай иш? Мако тамакка апбамысың? Армалдык ая болду, көктачылык болду, бир багчы болот дейли. Бул аялдын бир айды бир акатым. Эл адамдын немеси жок, ипкан ичип ачы, якын болду багча, жирак болду, чоң болду, кичик болду. Бул аялнамы бир нефес алдырыш. Давамлык төрт тамдан ада турулган адат болуп калса, аялдын психикасы бузулат. Эгер мүмкүн болуп калса, аялы менен балчакылары менен аптыр бир акатым уян буянга бара алса, эмнес машина кетмейди анка. Бул убакытта балдардын кими иттипаклыгы дады менен болгон мунасыбат жакшылынды, аялыныңки рухи көтөрүлдү. Көңүл бөлгөнлүк ипарлын. Эми агыйны болуп калса, кич күндө чыкты, баш-баш, доллар кайсы аялы келгенче тилем чыкпай турган кысык болуп калса, бул акыйкатта бир эбгалык болот. Бунага диккат кылыш лазым. Яна бул жандашлык санатында эрлерге дейдиганбыз, сырткы кандай ясынып чыккан болуп калсак, үйдүм ясынаш лазым. Аяллык демеген болсо, аны дейшибиз мүмкүн, балким бир аздан. Ибн Аббастын бир тафсири бар. Унда либасуллакум ва антум либасуллакум. Аялым мен кандай ясанган болсам, мен ушундай ясынамын деген. Бу бизди ба көңүл. Мисалан, чырайлык ясанган болса, пакыз кийинген болса, тазалыкка диккат кылган болса, ууч-буч. Аял жокмо көңүл? Аяттан таказзасы окшош экелу. Сен муну имай кыл, ом сини имай кылсын. Унда болгонча акишлими бу ясанган болса да айлыга көңүл бөлүш, тазалыкларга диккат кылыш бу мәсьәле, бу айлыныңки инаглыгы, эр аяллык муамилада бу интайм мөһим. Яна эрлерге дейдиганбыз, бу хадисдеги көрсөтмөлөргө алса, жукарыпсамбыз, делилерге келсек, делил ба? Хош. Багыз эмес, бу вакытны мисал эткенбейбиз. Аялдын жакшы көрдүганлыгын ипадалап туруш бу айлыныңки инаглыгын ашырды. Аялдын психикасын жакшылайды. Аялдын хатыржамлык ирештирди. Yanımızda ayalım, hiç kandak nesli ten kınmayama sizde. Ya ki sinir misin? Sizin yaş görmen deyiş, iyi bir şey mis? Peygamber aleyhisselam diken bu dizi gen. Ne çılgan nesli var? Kimin en yaş görülerdiyse, Ayşin idi. Daha o kadar ayalım, ben seni belki yaş görmen deyse. Ayal bir yerde, gül kakalı eşilip, kursan bak gözü. Demek bu candacılık tekazaz. Bu gep ne demek, bunu deyse, minak ki, demem çünkü dedi, ya ki ayal tomurum tutuvalıdı. Diken bu olsa, bu tamamen hata bir iş. Айыл турмушунан тақаззасы, бір-бірі көйініш, бір-бірінің көңілі аяш, бір-бірінің ке қалбек қанда ашқыш ба, бұны береш лазым. Бұ жандачық сәнеті. Бұ Құран қарайдыған болып қалсақ ма, біз бәлкім кейін тоқтылымыз, Құранның аяттары әдіс қарсақ, нұрғын көрсетмілі ба бұ тоғырысты. Біз о тоғырысты тоқталмадық, әчіп қалсақ, бұл мүш нәсіл шықы. Бұны бұла, бұ әр аяллық хаяты жандачылықтың ке, як муамылының ке, махарды ба. Көптен көп рахмет. Аллах разы.